Армысыздар агайын, тикелей эфирде күн тәртибі хабары және оның жүргізушісі мен Еркін Байғабулла. Бүгін үкімет отырысында еліміздегі егін жинау науқанының қорытындылары сараланды. Біз бүгін осы тақырыпты өзіміздің хабарымызға арқау еткелі отырмыз. Қазір біздің хабарымызға қатысатын спикерлерімізді таныстыра кетейін. Ерсайын Досымбетов Қазақстан Республикасы Ауыл шаруашылығы министрлігінің өсімдік шаруашылығын дамыту басқармасының бас сарапшысы, сондай-ақ біздің хабарымызға Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаты Жанболат Жүргенбаев мырза да қатысып отыр. Сонымен бірге біздің хабарымызға Қазақстан фермерлері қауымдастығы басқарма төрағасының орынбасары Әкбар Мәуленов мырза да қатысып өзінің пікірін жеткізетін болады. Қадір мен спикерлер, ең алдымен сіздерге хабарымызға қатысуға келісім бергендеріңіз үшін барша көрермендеріміздің атынан алғысымызды жеткіземіз. Қазір біз хабарымыздың басында осы егін жинау науқанына байланысты солтүстік өңірлерде, әсіресе мына солтүстік Қазақстан облысындағы ахуал қалай болды, сол туралы біздің осы өңірдегі тілшіміз Айдарбек Балғабекұлынан ақпараттар алғалы тұрмыз. Айдарбек, жалпы биылғы сіздер жақтағы егін жинау науқаны қалай өтті, түсім қандай? Қайырлы кеш. Солтүстік Қазақстан облысында қазір күзгі жиын терім науқаны аяқталды. Оның ішінде дәнді, бұршақ, майлы дақылдар толық жиналды. Я, биылғы маусым диқандар үшін оңайға соқпады. Қыркүйек айында апталап жаңбыр жауып, дала жұмыстары тоқтап қалды. Осылайша шаруалар егін орағын әупремдеп жүріп, қазан айының ортасында бірақ аяқтады. Ауыл шаруашылығы басқармасының мәліметіне қарағанда облыс бойынша барлығы 3,7 миллион тонна астық жиналды. Орташа шығымдылық гектарынан 11 центнерден айналған. Жергілікті агроқұрылымдарға үкіметтен көмек ретінде әу баста 60 мың тонна, содан кейін астықты кептіруге қосымша тағы да 20 мың тонна арзандатылған дизельдік отын бөлінді. Ауыр айның қолайсыздығы енді егіннің сапасына да кері әсерін тигізбей қойған жоқ. Жиналған өнімнің жартысынан астамы ғана үшінші класқа жатады, деді бізге ауыл шаруашылығы басқармасының қызметкерлері. Өңірде оны қабылдайтын 50 элеватор жұмыс істеп жатыр, ал қазір диқандар келесі жылдың қамына кірісіп кеткен. Нақтырақ айтқанда шаруалар қазір келесі жылдың егістік науқанына 450 мың тонна тұқым қорын дайындап қойғаны. Бұл жұмыс әлде де жалғасатын болады. Жақсы, Айдарбек, өзіңнен сұрай кетейік, енді қазіргі ең басты шаруалардың басына ауыртатын мәселе осы астықты жақсы бағамен өткізу ғой. Сол жағынан қазір азық-түлік келісімшарт корпорациясы қабылдап жатқан баға олардың көңілінен шығып жатыр ма? Я, бұған дейін диқандармен кездесіп, орақ науқан туралы бірнеше материалы жасадық. Олардың айтуы бойынша егіннің сапасы төмен болғанмен бағасы өте жақсы. Көбі азық-түлік корпорациясы бекіткен бағамен келісіп отыр, көңілдері толады. Жақсы. Жалпы енді биыл салыстырмалы түрде алғанда былтырғы жылдан өнім қаншалықты аз болды, немесе сапасы қаншалықты төмен болды? Енді былтыр 5 миллион тоннадан астам бидай жиналған, ал биыл 3 миллион 700 мың тонна астық қамбаға құйылды. Енді әр жыл әр қалай болады, биылғы ауа райы қолайсыз болды. Оның ішінде диқандар қауымы жаңбырға дейін құлатқан бидайлары шіріп кетті алқап басында. Жақсы, онда қадірменді Айдарбек мырза, сізге де көп-көп рахмет. Біздің қазір тікелей байланыста болған тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы, солтүстік Қазақстан облысындағы меншікті тілшіміз. Айдарбекке рахмет айтамыз. Енді қазір біз хабарымызға қатысып отырған келесі қонақтарымызға сөз берейік. Ең алдымен Ауыл шаруашылығы министрлігінің өсімдік шаруашылығын дамыту басқармасының бас сарапшысы Ерсайын Досымбетов мырзаға ең алғашқы сұрақтарымызды қойғалы отырмыз. Жалпы осы егін жинау науқанының қорытындылары туралы мәліметтермен бөлсеңіз, еліміз бойынша негізгі ахуал қалай болды? Да,
Сәлеметсіздер ме? Бүгін күні жалпы республика бойынша жалпы астықта құлдарының 98,7% жалпы республика бойынша жиналды. Бұл аталған мәселе жалпы бүкіл ақпарат республикадағы жағдай бүгін өздеріңізге белгілі. Бүгінгі үкімет отырысында министрлік басшысымен бүкіл мағлұматтар айтылып ескертілді. Жалпы республика бойынша бүгінгі күні 9,7 центнер гектарына 16,4 milyon tonna astık bastırıldı. Onun içinde 11,4 milyon tonnası ol bidayı dağılı olup geledi. Sonunda kadar mayıl dağılar 11,9 milyon hektardan jinaldı, nemese 68 hektardı kuraydı. Jalpı bugün günü Respublika boyunca ekin nauqanın jinal kesinde bärimizge belgülü mınau şarbalarga oñay bolmağanı belgülü. Osı maqsatta hükümet tarafından şarbalarga birneşe көмектер көрсетілді. Қандай көмектер көрсетілді? Атап өтсеңіз. Атап өтетін болсақ, мынау кредиттер дейміз ғой, несиелерін бір жылға ұзарту мәселелері, сонымен қатар мынау субсидия мәселесіне келетін болсақ, олардың енді очередь деп айтамыз ғой, тұрған заявкалардың барлығын өтеу бойынша осы жылы 30 миллиард теңге бөлу, осы өсімдік именно өсімдік шаруашылығына 30 миллиард теңге бөлу, қазіргі де қаржы министрлігіне бөлу бойынша жұмыстар жүргізілуде. Сонымен қатар мынау осы ауыл шаруашылығы енді көбісі жиналған астықтың көбісі ылғалда болып келеді. Ылғалда кептіру мақсатында жеңілдетілген дизель отыны сушка деп айтамыз ғой, кептіруге қосымша 62,5 мың тонна дизель отыны бөлінді. Бұл аталған көлем облыстардың қажеттілігінің негізінде министрлікке сұраныс жасалды және осы мәселе энергетика министрлігімен пысықталып бүгінгі күнде шаруаларға тиеп жөнелту жұмыстары жүргізіліп қазіргі уақытта тиеп жөнелту жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Сонымен қатар осы биылғы жылғы егін жинау науқанында осы азық түлік кедендер корпорациясы арқылы ол азық түлікті мысалы көктемде берілген ақшамен қазір күзде тауарлай қайтару мәселесіне бағалар бекітілді бүгінгі күнге. Соның атап өтетін болсақ, осы үшінші сыныпты бидайларға тоннасына 120 мың теңге және төртінші сыныпты бидайларға 105 мың теңге бекітілді. Сонымен қатар мынау өзімізге белгілі биылғы жылғы астық сапасының осы орақ оратын кездегі жауынның көп мөлшерінің түсуі астық сапасын төмендетті. Сонымен қатар осы мәселеге сәйкес азық түлік корпорациясы арқылы бүгінгі күні 350 мың тонна астықты сатып алу бойынша жұмыстар жүргізілуде. Бұл астықтар негізінен 4-5 сыныпты және сыныпсыз астықтарды сатып алу бойынша жұмыстар жүргізіледі. Аталған енді ол көп болса фуражный зерно деп айтамыз ғой, аталған астық да оны да азық түлік кепшілік корпорациясымен сатып алғаннан кейін онда іске асыру басқа мемлекеттерге өткізу ол мәселесі талқыланатын болады. Сонымен қатар енді бір сұрақ қоя кетсем өзіңізге, жалпы мына елімізге қажетті астық қоры жиналды деп айта аламыз ғой толыққанды? Да, енді сіздің айтып тұрғаныңыз астық қорының балансына келіп тоқталатын болсақ, бүгінгі күні біз өзімізге жаңа айтып өттік, 16,4 миллион тонна астық бастырылды бүгінгі күні. Сонымен қатар өткен жылдың қалдық астық деп айтамыз ғой, 1 тамыздағы жағдай бойынша 3 миллион тонна астық қорымызда бар. Сонымен қатар осы жалпы 19 миллион астықты есептейтін болсақ, жалпы азық түлік қажеттілікке сәйкес жыл сайынғы республика бойынша қажеттілік 4,5 миллион тоннаны құрайды. Оның мына тұқымдық мақсаттарға пайдаланатын астық 2,2 миллион. Енді бұл жылдағы орташа көрсеткіштер. Сонымен қатар мынау азықтық мақсатқа пайдаланатын жыл сайынғы орташа көрсеткіш ол 4,5 миллион тоннаны құрайды. Сонымен қатар мынау экспорттық нарықтарда есептегенде келесі жылға ауыспалы кезең деп айтамыз ғой, келесі 1 тамызға дейін 24 жылға дейін осы астық тұғырларының бүкіл қажеттіліктерді соның ішінде экспортты барлығын есептеген кезде 1 августта қалдық 1,5 миллион тоннаны құрайды. Жақсы, жаңа экспортты айтып қалдыңыз ғой, енді қандай шетелдерге жалпы экспорт көлемі биыл қанша болайын деп тұр? Енді өздеріңізге белгілі біздің экспорттаушы мемлекеттеріміз көбінесе Орта Азия мемлекеттері, оның ішінде Өзбекстан,
Түркмен мемлекеттерінде сонымен қатар өздеріңізге белгілі осы жылдағы да Қытай мемлекетіне де осы астықты экспорттау бойынша биыл жақсы жұмыстар жүргізілді. Алғашқы кедендік процесі арқылы бұл бүгінгі таңда осы жұмыстар жаңа күнге жалғасуда. Сонымен қатар алғашқы кедендік процесі арқылы қазіргі уақытта тағы да осы Қытай мемлекетіне өткізу бойынша олармен меморандумдар бекітілуде қазіргі күнде. Сонымен қатар экспорт мәселесі енді орташа есеппен алғанда енді осы жиналған астықтың жыл сайынғы орташа деңгейінде қалыптасатын болады экспорттың көлемі. Жақсы. Қазір онда біздің хабарымызға қатысып отырған қонағымыз Қазақстан Республикасы парламент сенатының депутаты Жанболат Жүргенбаев мырзаға да сөз кезегін берсек. Жанболат мырза, өзіңізге қоятын сұрағымыз, жалпы енді міне қарап отырсыз, естіп отырсыз, бүгін үкімет осы егін жинау науқанына байланысты өзінің қорытындыларын жасады. Әрине, негізгі өзімізге жаңа спикер осының алдында ғана атап өтті, өзіміздің елімізге қажет астық жиналғанын айтты және сыртқа шығаратын да мүмкіндіктеріміз бар екен. Дегенменен биыл өзі ауа райының өте қолайсыз болуына байланысты, түрлі техникалық басқа да мәселелерге де байланысты шынымен де егін жинау науқаны өте ұзаққа созылып кеткен белгілі. Жалпы енді өзіңіз де өңірлерді жиі аралап жүресіз, осы науқан кездерінде өңірлерді де аралап келдіңіздер. Жалпы биыл осы шаруалардың айтқан қандай мәселелері бар, соған да тоқтала кетсеңіз. Жақсы, рахмет. Аха, шынымен де жаңағы Берсайын Досымбек мырзаның беріп жатқан ақпараттардың бәрі бүгінгі үкімет сағатында да басқа да қолжетімді ақпарат жерлерінде бәрі шығып жатыр. Әрине, мына күзге жиын науқан аяқталып жатыр. Бірақ та ереке сіз дұрыс айтасыз, жаңағы өңірлерді аралаған кезде. Негізгі жаңағы спикеріміздің берген ақпаратынан нақты түрде қандай шаралар қолданады мына осы ауа райының қолайсыздығынан, бүгінгі таңдағы мына геополитикалық саясаттың шеңберінде болып жатқан жаңа бағаның түсімдеріне байланысты қандай нақты қолдаулар болады үкімет тарапынан, солар туралы халыққа айтуымыз керек қой. Әрине, әрине, соларды айтуымыз керек. Ал енді сіз дұрыс айтасыз, өңірлерді аралайсыз. Өңірлерді аралағанда қазіргі мысалы енді мына Алматы облысының сайланған сенатор ретінде, егер де сол Алматы облысында бүгінгі таңда 457 мың гектар игеріліп, жер көлемі игеріліп, дәнді дақылдар егіліп жатса, соның ішінде бүгінгі таңда бір өзекті мәселе болып жатқан бір мәселе бар, ол мына жүгерінің мәселесі. Өздеріңіздер білесіздер, бұл қазір Қазақстанда Алматы облысында соның ішінде екі үлкен өндіріс орны бар, завод бар. Осы жүгеріні қабылдап, диқандардан ары қарай соны жаңағы өндіретін. Дегенмен де енді егер де биыл жүгерінің 49 мың гектар жерге жүгері егілген болса, сол жылдың ішінде 347 мың тонна жаңағы дәнді дақыл жиналған. Бүгінгі нөмір бірінші проблема диқандар жүгеріні қайда өткіземіз деп. Екі заводтың енді оның өздерінің қабылдау көлемдері белгілі. Әрине, әрине. Заводтың мүмкіншілігі белгілі. Қалған диқандар қайда жібереді? Иә. Ең бастысы өскен жүгері бар, бірақ соны өткізу мәселесі қиын болып тұр ғой. Өткізу мәселесі, ауа райының қолдаусы жаңағы мәселесі бір мәселе. Ал екінші, қазір диқандардың шырылдап жатқаны, бұл жерде жүгеріні ары қарай қайда өткіземіз деп. Әрине, жаңағы екі заводқа сендер түгел қабылдап алыңдар деп ешкім айта алмайды ғой. Әрине, әрине. Олар өзіне қажеттісін ғана алады ғой, иә. Қажеттісін алады, қажеттісін өңдейді, ары қарай керектігін тағы да алып дегенде әңгіме ғой. Иә, иә, иә. Осы мәселелерді көтеру керек еді. Осы мәселе мысалы Алматы облысында мен қазір тікелей осы біздің мына. Онда қазір Есайын мырза, осы мәселеге байланысты сенатор мырзаның қойған сұрағына байланысты бірден сізден сұрай кетейік. Шынымен де бұл сіздің салаңызға қатысты мәселе ғой. Шынымен де жаңа жүгері өндірушілер осы Алматы облысындағы егер де зауытта тиесілі өткізгеннен кейін артық қалып жатқан өнімдерін енді қайда шығарады? Қай жаққа, сыртқа шығаруға оларға мүмкіндік жасалады? Осыған жауап бере кетсеңіз, Ерсайын мырза.
Ya men bir kosup ketsem bolam ba bu yerde janağı Ersay Mirza toq javob beru uchun. Jaqsi qosingiz qosingiz. Ya men aytib oturganim endi negizi hukumatdan bu xalqning kutib oturgani jana biday toral aytildi. Ya. Az korporatsiyasi qabuldaydi, arqaray onun o'tkizib yo'llarini yasaydı degende jugurigi de sonday bir bolsa gos korporatsiya mamlakatlik korporatsiya arqali janağı bir çeşimler qabuldaw kerak sıyaqtı. Bugungi tangdagi sol zavodlardan alıp atkan bağası men aq. Misalı, ya? Negizinde al endi sonda gana bizdin olsa mınaw naqtı bugungi günde dihqandarga körsetken kömegimiz bolup tabılatın et dep esiptemiz. Jaqsı. Onda Ersay Mirza bu sıraqqa özüñiz jawap bere ketseñiz, şınmen de bul Almaty oblysyna jügör ösürüşlerini alaŋdatıp otırgan özekti mäsele eken. Da, bul jerde sizlerge qosımça material ретінде мен қысқаша ғана айтып өтейін. Ал нақты бізде мамандар именно мына жүгеріні өткізу, экспортқа өткізу мәселелері бойынша қосымша ақпарат беру ақпарат берсек. Сонымен қатар бүгінгі күні мына сіздердің негізгі сұрақ мына осы жүгеріні прокорпорация арқылы өткізу деп отырсыздар ғой, да? Иә, болашақта солай қаралса дейді. Өйткені енді шынымен де бар өнімді өткізе алмай отыр ғой шаруалар. Сол мәселені қалай шешуге болады деп сізге сұрап отыр. Да, енді бұл бағытта бізде де қосымша мүмкін ақпарат береміз. Бұл жерде менде нақты ондай бізде қосымша екінші департаменттен ақпараттар алу керек. Біз это менде жүгері мәселесі бойынша бүгінгі күнгі әлі күнге дейін оның уборкасы, я бүгінгі күнге дейін ол жиналып отыр. Бүгінгі күнде екінші жинау жұмыстары Алматы және Жетісу облыстарында. Ал жүгерінің енді прокорпорация арқылы оны экспортқа өткізу мәселесі ол бойынша нақты ұсыныстарды азық-түлік кепілдік корпорациясымен бірге ұсынамыз. Иә, талқылап көруге болатын мәселе дейсіз ғой. Жақсы. Енді қазір онда біздің хабарымызға қатысып отырған тағы да бір қонағымыз Қазақстан фермерлері қауымдастығы басқарма төрағасының орынбасары Акбар Мәуленов мырзаға да сұрақтарымызды қойсақ, Акбар мырза, енді сіз фермерлер қауымдастығының өкілі болғандықтан жалпы енді осы биылғы егін жинау науқаны қандай түйткілдермен өтті? Қандай мәселелер қазір шаруаларды алаңдатып отыр? Қандай мәселелерді қазір жедел шешу керек? Осы туралы мәліметтермен бөлсеңіз. Қайырлы күн. Иә, биылғы кезең өзі тіпті шаруалар үшін өте қиын жыл болды. Көктемнен бастап көктем салқын болды, дән дақылдар егу кезінде. Одан кейін жазды күні аптап ыстық келді. Ол ыстықпен қатар бір жағынан киік келді, екінші жағынан шегіртке келді. Оның бәрін құтылып енді жылымыз жақсы болады дегенде нағыз едің жинау науқаны басталғанда толассыз жаңбыр жауды. Соның бәрі шаруаларға өте ауыр тиді. Шаруалар тіпті осы жинаған өнімінен пайда алмақ түгілі сол өнімнің шығынында өте алмай қалды көбі. Әсіресе майда ұсақ фермерлер. Иә, дұрыс айтасыз. Осыған көмек ретінде үкімет тарапынан біріншіден біздің сұрағанымыз жаңағы шаруаларды несиелерін кейінге шегеру. Иә. 2 жылға, 3 жылға деп біз сұрағанбыз. Иә. Ол енді биылғы жылы 1 жылға ғана шегереміз және ешқандай айыппұл санкциялар төленбейді деп. 2 жылға, 3 жылға шегере алмайтыны өйткені аграрлық несие корпорациясында үкіметтің алдында өзінің міндеттемелерім бар. Үкімет ол міндеттемелерін орындау мерзімін әрмен қарай соза алмайды екен, өзінің шарттары бар екен. Сондықтан бізге солай түсіндірді. Бірақ жылға бізге. Екіншіден ол 2-3 жылға созылып кетсе, бір жағынан екі жағы бұл мәселенің екі жағы да бар. Кредиті созылса, екінші жылы кредит ала алмай қалады. Иә, иә. Сондықтан да бұны оң шешім деп те бағалауға болады ғой енді. Бұнда бір көмек қой, бір жыл болса да. Иә. Екінші мына прокорпорация арқылы 31 миллиард теңге үкіметтен ақша бөліп, 350 тонна жаңағы сапасы төмен бидайды сатып алмақшы. Иә. Біз оны көбейтіп 2-3 миллион сатып алсаңыздар, биыл фермерге үлкен көмек болар еді деп айтқан едік. Бұл мәселе жаңа жүгерінің мәселесі, осы ауыл шаруашылығының биылғы жылғы мәселелерін біз осы өткен аптада 3 қараша күні біздің қауымдастықтың 20 жылдығына орай үлкен конференция болды. Ол конференцияға үкімет басшысының орынбасары Серік Жұманғарин қатысты,
Ауыл шаруашылығы министрі Айдарбек Сапаров қатысты. Депутаттар, мәжілістің депутаттары, орталық органдар, қаржы институттары, бүкіл облыстардан делегаттар кеп 350-ге таман адам қатысты. Сол жерде бір жарым сағат бойы тұрғызып қойып, министр мырзаға шаруалар өздерінің сұрақтарын қойды. Оның ішінде бидай туралы болды, пролонгация болды, жүгерінің мәселесін бәрін қойып. Енді үкімет ол мәселелерді қалай шешеміз деп отыр. Енді 350 мың тоннадан көбейт бұл қажеттігін айтқан кезде министр бірінші сол 350 мың тоннаны сатып алайық. Продкарт арқылы. Сосын оны сатып арман қарай ақша болса, сосын көреміз деді. Өйткені бөлініп атқаны 31 миллиард қана деді. Басында 500 мың тонна ең болмаса деп сұрағанбыз дейді. Бізге 350 мың тонна ғана үкімет рұқсат деді дейді. Жаңағы пролонгацияны жылын созу керек дегенде жаңағыдай түсіндір. Бірақ жылға болады деп. Өзіне айтып едік жаңағы сенатор мырза айтқандай продкорпорация арқылы көрейік деп. Енді ол мәселе қарастырамыз деді. Қазір нақты сол жерде осындай шешім шығарам деп мен өтірік айта алмаймын. Болашақта қарастырамыз деді. Бір жақты бүкіл фермерлер өзінің ауыртпашылығын бәрін үкіметтің мойнына арта бермей, өздері де ойлану керек, өздері жұмыс істеу керек. Иә. Техниканы жаңарту керек. Өнімнің өзінің құнын арзандату керек деген сияқты расында да біраз ақылға сыйымды нәрселерді айтты. Жақсы, онда Акбар мырза енді жаңа осы ауыл шаруашылығы министрлігінің өкілі азық-түлік келісімшарт корпорациясынан қабылдайтын бағаларын айтты ғой. Жалпы осы бағалар сіздердің көңілдеріңізден шығып отыр ма? Енді биылғы жылы бәріміз байқап отырмыз. Мына тапсырылған бидайдың, тапсырылған астықтың жартысы сол сапасы төмен бидай ғой. Ол кететін нәрсе. Жақсы сапалы бидай аз, ол ана жаңбырға дейін жинап алғандар болса. Оның бағасы әрине кейбір жерде 130, кейбір жерде 150 оның бағасы жақсы. Мына жаңағы жемдік бидай, 4-ші, 5-ші класс бидай, оған қойған бағасы әрине фермерлерге ол көңілдеріне қонып отыр. Сол бағамен өтсе соған тәуба деп қуанып отыр. Енді бұл жерде ол бидай өсіп кеткен болды ғой. Иә. Өсіп кеткен бидайды қазір күнден әр адам әртүрлі айтады. Не ғылымда, ғылымның өзінде әртүрлі түсініктер бар да, оны маған беруге болады дейді, жақсылап кептірсе. Иә. Кейбір айтты дейді, өйткені оның ішінде микротоксин болады дейді. Құсқа тағы да болмайды дейді, оны құс шаруашылығымен айналысып тұрған тұлғаларды қорқып жатыр. Өйткені құсқа берсе, ол ана құстың өсуіне әсер етеді де, ол жұмыртқаламай қоюы мүмкін деген қауіпі бар. Кейбіреу айтады, себуге болады дейді ол тұқымды. Бір жағынан тұқым себуге болмайды, өйткені ол уже себетін қасиеті жоғалып кетті. Әрине, әрине. Сапасы төмендеп кетеді ғой. Өскеннен кейін ол дәннің энергиясы жоқ, ол көктемде ол өспейді. Сен 2-3 норма қойсаң. Сондықтан да келесі жылғы ең тағы бір алаңдататын нәрсе ол тұқым мәселесі болады да. Әрине ірі шаруашылықтар өздері ерте жинап алды да мына жаңбырға дейін олар тұқым салып үлгерді. Әсіресе бізде бұл жерде шығынға бататын майда шаруашылықтар ғой, өйткені шағын шаруалар ғой. Олар өзінің бәрінде бірдей комбайн жоқ. Әрине. Олар ірілер жинап алған күтеді де, сосын сол ірілердің комбайнын жалдап қазіргі күнде енді жинап жатқаны бар. Мынандай кезде жинаған бидайдан ол ешқандай тұқым болмайды да. Сондықтан да келесі жылға алаңдататын тағы бір үлкен мәселе ол тұқымның мәселесі. Тұқым мәселесі ғой, иә. Үкімет отырысында министр мырза айтты ғой, 75% тұқым құйылды, дайындалды деп. Енді қалған 500 мың тоннаны қайдан әкелетініміз қалай? Енді продкорпорацияның резервінде бар. Иә, әрине одан да алуға болады. Бірақ ол жерде араласқан бидай болады, әртүрлі сорттар болады, әртүрлі жаңағы мерзімі ерте пісетін, орташа кеш пісетін араласқан бидай ғой. Иә. Ол жерден тұқым алуға да кейбір шаруалар қорқыстайтын шығар. Жақсы. Тағы да қандай өзекті мәселелер бар? Қазір ауыл шаруашылығы министрлігінің өкілі қатысып отыр. Айта аласыз өзіңіздің ұсыныс пікірлеріңізді. Ол енді қазір 15-20 минутта айта алмаймын. Біз жаңағы айтып отырмын ғой, осы конференцияда бүкіл облыстан келген сұрақтарды қазір біз жазбаша түрде бәрін жинаймыз да министрлікке береміз. Жақсы. Соны
Жақсы, онда қазір мен Ерсай Мырзаға келе сұрақтарды қояйын. Ауыл шаруашылығы министрлігінің өкілі. Жалпы жаңа мамандар, спикерлер өте жақсы көтеріп жатыр. Шынымен де осы өнімді өткізу мәселесіне байланысты. Енді жалпы қазір мына тұқым мәселесі өте өзекті болып тұр екен. Келесі жылдың тұқымы. Енді ол ертеңгі жылымызды да ойлауымыз керек қой. Биылша енді қазір өзімізде бар қормен өткізеріміз. Осы қыстан көктемге дейін жетеріміз. Әрі қарай енді тұқым себу мәселесі де алдымыздан шығады ғой. Соған қандай резервтер, қандай қорлар бар? Ол үшін не жасалып жатыр? Ал микрофоныңызды қоссаңыз, микрофоныңыз қосылмай тұр. Кешіресіз. Иә, айтыңыз. Биылғы жылдың негізгі міндеттерінің бірі ол келесі 2024 жылға тұқымдық бидайларды қалыптастыру. Осы мақсаттарда осы азық-түлік кедендік корпорациясының қолда бар ресурстар есебінен қалыптастыратын болады. Бүгінгі күні осы корпорацияда 400 мың тоннаға жуық жұмсақ бидай тұқымдық материалдары пайдалануға жарамды. Сонымен қатар облыс әкімдіктерінің ақпараты бойынша жоспар бойынша 2 миллион тонна тұқым қалыптасып керек болса, бүгінгі күні 1 миллион 500 мың тонна немесе 75% астық тұқымы қалыптасты. Қиыл засипті деп айтады ғой. Тұқымдар қалыптасып, экотомымыз енді олар қамбаға құйылды, олар келесі жылға себуге дайын деп саналады. Сонымен қатар ағымдағы жылы тұқымдық егістіктерді құрғақ ауа-райы болған кезде оларды жинаған кезде былтырғы сапалы астықтарды пайдалана отырып келесі жылға осы тұқымның мәселесіне қазіргі күнге облыс әкімдіктерімен бірге дайындық жұмыстары жүргізілуде. Жақсы. Енді тағы да бір өзекті айтылған сұрақтар бойынша жалпы иә, айта беріңіз. Енді осы өздеріңізге белгілі ауа райының қолайсыз жағдайлары және жауын шашынның көп мол түсуі, сонымен қатар ең бастапқы уақыттағы күннің ысуы, осының барлығында осы министрліктің және облыс әкімдіктерінің жанынан жұмыс топтары құрылған болатын. Сол жұмыс топтары барлық өңірлерді аралады. Ол жердегі негізгі мысалы шаруалардың айтып отырған мәселелері осы нақты ұсыныстары оларға қолдау ретінде осы пролонгация кредиттердің сроктарын ұзарту. Енді жаңағы бір жылға созу деп жатырмыз, бір жыл созу. Енді бұл бір жылға созу мәселесі де ол арнайы бізде комиссия бар. Өйткені сол комиссияның шешімімен бекітілді ол бір жылға созу мәселесі де. Сонымен қатар мынау именно анау жеңілдетілген арзандатылған дизель отынын сушкаға бөлу мәселесі талқыланды ол жерде. Сонымен қатар анау корпорация арқылы анау фуражный зерно деп айтамыз ғой, сапасы төмен класс зерноларды корпорация арқылы сатып алу бойынша ұсыныстар түскен. Осы мәселелер бойынша барлығын жаңа айтып өткенде барлық мәселе бойынша министрліктен өз тарапынан осындай шаруаларға қолдау көрсетілді. Жақсы. Қазір онда Жанболат Жүргенбаев мырзаға да сөз кезегін берейік. Жанболат мырза, жалпы енді осы мысалға әлемдік тәжірибеде өркениетті елдердің көбінде осы ауыл шаруашылығына байланысты, осындай әртүрлі табиғи жағдайларға байланысты, осы климаттық өзгерістерге байланысты, құрғақшылық болса, тағы да басқа төтенше жағдайлар болып жататын болса, бір арнайы мысалы сақтандыру қорлары болады осы ауыл шаруашылығына қатысты. Сол жүйе бізде неге дұрыс жұмыс істемей жатыр? Осының қандай себептері бар? Сіз енді бір жағынан сенатор ретінде енді заңдық тұрғыдан бізге не жетіспей жатыр осы жағынан? Осыны жөндеу үшін осындай бір қорлар арқылы да осы шаруаларға көмек беру мәселесі неге қарастырылмайды? Сол туралы бір өзіңіздің пікіріңізді жеткізсеңіз. Рахмет, Ереке. Бұл жерде жаңа сіз дұрыс айтасыз, ол қорлар, сақтандыру қорлары бар, ол басқа мәселелер бар, олар туралы заңдар айналымда бүгінгі таңда ол заңдар бар. Негізгі жаңағы біздің агро саласындағы несие беріп отырған мекемелер де бұл мәселелерді қаралған деп ойлаймыз. Сондықтан мен жаңағы бүгін оны айтпастан бұрын жаңағы Ақбар Мырзаның ұсыныстары үлкен бір конференцияда талқыланған мәселелердің арасында жаңа болған жағдайлар. Білуімше қазіргі таңда бізде мынау өздеріңіз жақсы білесіздер, жаңағы Жамбыл облысындағы тәжірибеге сәйкес жаңағы ұсақ-ұсақ шаруаларды ірілендіріп жаңағы корпорациялар, консорциумдар, жаңа корпорациялар кооперативтер құру мәселесі көтеріліп отыр ғой. Иә, көтеріліп отыр.
Негізі былай дұрыс оймен ойлап қарайтын болсам, әрине жылда осы мәселе қайталанбас үшін көктемде тұқым жетпей жатады, жаңағы жанар жағармай жетпей жатады, жазда су жетпей жатады, ал күзде жиналған дақылды өткіземей жатады. Иә. Осы жылда қайталанатын проблемалар. Иә. Сондықтан осының басын алуымыз керек қой. Әрине, осыны алдын алу керек қой, иә. Алдын алуымыз керек. Енді мен қазір білетінім Алматы облысында жаңағы айтып отырмын ғой, 450 мың гектарға жоқ жерлер игерілетін жатыр деп. Иә. Соны қазірше білетінім, қазір сол мәселемен сондай бір бағдарламалар өздерінше жоспарлар қойып жасап жатқандар бар. Жаңағы жеке-жеке ұсақ фермерлердің бастарын біріктіріп 2000 гектарға шейін, 2000 гектардан жоғары қарай жаңағы СЗТ-лар құрып, соларға үкімет тарапынан жаңағы СЗТ-ға қаражат бөліп, сонан кейін жаңағы жүйелі түрде, неге егер де біздің мына осы жерімізге, елімізге қанша мың тонна жүгері керек негізі? Сонша алқапты егу қажеттігі бар ма? Бір жылдың өзінде 5-6 мың гектар жүгерінің алқабын үлкейткенбіз. Ары қарай сол өнімді шаруалар қайда өткізеді? Осы мәселелерді біздер өзара мына атқарушы билікте отырған азаматтар, мына өзіміздің комитеттерді әрдайым талқылап атамыз. Соған осы тараптан мысалы Ауыл шаруашылық министрлігінен мен қосам, мына біздің мәжіліс пен сенаттан қандай шаралар керек? Айналымдағы осы бүгінгі таңдағы заңнамаларға басқаларына қандай өзгерістер мен толықтырулар енгізу керек? Иә. Соларға сұраныс жасап жатырмыз. Сол әңгімелермен осы бүгінгі шұғылданып жатқан жайымыз бар. Негізі оның бәрін халық біліп отыру керек деп ойлаймын. Әрине. Ең бастысы шаруа. Егер мен шаруа болсам, биылғы жылы 1000 гектар жерді отырғызсам, мен қанша өнім аламын, соны қайда апарып, қандай бағамен өткіземін. Жаңа тек қана жүгерінің өзінде былтыр 120-125 теңгеден қабылдаған. Биыл жаңағы 40% төмендеп кетті, 80-75% қабылдап жатыр. Соның үстінде де толық халық жаңағы өзінің өнімін қайда жіберерін білмей жатыр. Сондықтан осы бір жүйелі түрде керек бар қарай сол өнімге. Өте дұрыс айтып отырсыз. Шынымен де бұндай өнімдер шығарылғаннан кейін енді оны кәдімгідей сараптап қалай жұмсаймыз, егер де ол өте тиімді болмай жататын болса, онда келесі жылдары мысалға басқадай өнімдерді өндіруге назар аудару керек. Дұрыс сараптама жасау керек сияқты. Дұрыс айтасыз. Бұл жерде енді мысалы қанша бізге жүгері керек, басқасы керек деген сияқты, соны біз шаруаларды сол жаққа қарай оларға бағыттауымыз керек дейсіз ғой. Бағыт беріп, тек қана соған бағыт беріп, сонан кейін уже жүйелі түрде мемлекет тарапынан жаңағы қайтарымды көмек жасау керек деп ойлаймын. Жақсы, рахмет пікіріңізге. Қазір онда мен тағы да бір сұрақты Ерсайын мырза өзіңізге қояйын деп тұрмын. Жалпы енді осы соңғы кездері өкінішке қарай мына ұнның бағасы 13 өңірде өскендігі белгілі. Енді қазір ары қарайғы жағдай қалай болады? Енді осы баға осы қалпында тұрақтап тұра ма? Ұнның бағасы өсіп кетпей ме деген халықтың арасында сұрақ бар. Бұл жерде министрлік пен азық-түлік кепілдік корпорациясы арқылы өңірлерге жеңілдетілген бидай таратылады. Бұл негізгі біздің осы жылдың басында біз облыс бойынша 120 мың тонна қажеттілік жинаған болатынбыз. Осы сентябрь айына дейін оның 120 мың тоннаны облыстардың сұранысы бойынша 24 мың ғана тиіп жөнелтілді. Ол кезде облыстардан сұраныс болмады. Енді өздеріңізге білген нарықтағы бағаның төмендеуі. Сонымен қатар бүгінгі күні осы аталған негізгі бұл егін жинауға дейін берілген көлем болып табылады. Ол негізгі оның тоннасы 90 мың теңгеден берілді облыстарға, бидайдың тоннасы. Ол осы қазіргі күнгі егін жинаудың нәтижелеріне сәйкес ол қайта жылдың басында бөлген көлемді біз облыстарға қайта бөлдік. Бүгінгі күні жалпы республика бойынша әр облыстарға қажеттіліктеріне сәйкес 66 мың тонна бидай көлемін облыстарға осы 3 айға қайта бөлдік. Бүгінгі күні аталған бидай өнімдері кейбір облыстар бұл жеңілдіктен бас тартуда, олар өздерінің қорынан қалыптастыратын болады. Және бұл ретте негізгі мақсат нанның бағасын тұрақтандыру мақсатында жұмсалып отыр. Аталған жеңілдетілген
бидай азық-түлік кемшілік корпорациясы арқылы жүзеге асырылады. Оның енді возмещение деп айтамыз, оның арасы одағы негізгі баға 125 мың болса тоннасы, біздегі ол облысқа облыстарға тартатын бағасы тоннасына 90 мың. Біз арасындағы анау разницасын деп айтамыз, арасындағы айырмашылығын біз ретінде оған өттейтін боламыз. Және де осы енді сіздің мәліметіңіз бойынша сонда ұнның бағасы енді тұрақты болады деген пікірді айтып отырсыз ғой. Иә, бұл мәселе осы осы апта сайын өсетін СЗБТ тауарлар деп айтамыз ғой, сол біздің санпремьерде өтетін неде талқыланған бұл мәселе. Бүгінгі күні облыстарға енді тиеп жөнелту жұмыстары басталды. Жақсы, рахмет. Онда қадірмен спикерлер, бүгінгі тақырыбымызға байланысты өз пікірлеріңізді білдіргендеріңіз үшін сіздерге барша көрермендеріміздің атынан алғысымызды жеткіземіз. Осымен біз бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Тікелей эфирді тізгіндеген Еркін Байғабұлы, әрдайым ойымызды ашық және еркін айта білейік. Сау болыңыздар.